Кеш шарық эфирде информбюро студияда Айда Боранбай. Бүгін көретіндеріңіз. Қызылордада балалар тағы бұрыш балонына уланды. Бастар айналып жаппай ауруханаға түскен ұлғыздардың жағдайы қалай? Жеткінше қауіпті бұрыш балонын қайдан алып жүр? Ол енді қалай жазаланады? Жүргізушілерге құлақ қағыз жылдамдықты сағатына 60 шақырымнан асыратын азаматтар енді 158 мың теңге айыппұл төлейді. Штраф салу тонаватыр ғой енді сөздің ашығы. Ал жол ережесі екінші рет бұзылған жағдайда баға екі есе өседі. Айыппұл құны жолда тәртіп орната ала ма? Ақтауда шығып міне алмайтын, мінсең түсе алмайтын аялдаманы кім орнатқан? Заманауи талапқа сай аялдама орнатылатын болады. Елде жоқ ерекше аялдамаға қанша қаржы жұмсалды? Алматы кәсіпкерлері 5 миллион теңгеден ала алады. Байқау шарты қандай? Бағын сынап көргісі келетіндер қайда өтініш өткізу керек? Қызылорда қаласында тағы бір мектептің оқушылары жаппай бұрыш балонынан уланды. Ал спрейді білім ошағының дәретханасына 7-ші сынып оқушысы сепкен екен. Соның кесірінен мұғалімдер сабақты тоқтатып, денсаулығы нашарлаған ұл-қыздарды ауруханаға апарған. 5 оқушы әлі де емдеу мекемесінде жатыр. Толығырақ мән-жайды өңірдегі әріптесім біліп келді. Жедел жәрдем қызметкерлері бұрыш балонынан уланған нөмірі 9-шы мектептің оқушыларын жаппай облыстық балалар ауруханасына жеткізді. Балалардың денсаулығына алаңдаған ата-аналар мен ұстаздар да емдеу мекемесінің маңында жүр. Тіпті ұл-қыздарды қауіпсіз жерге көшіремін деп жүріп, өзіне де естіген бір мұғалімнің жағдайы балалар ауруханасына келгенде қиындап кеткен. Ал дәрігерлер осы кеште өткір иістен уланған 20-дан астам жеткіншекке медициналық көмек көрсетіп үлгерген. Бұл 23 баланың 5 баласы жағдайларының ауырлығына байланысты бөлімшеге жатқызылды. Бір бала реаниматолог дәрігердің бақылауында. Енді түскен кезде балалардың жағдайы жүрек айыну, бас айналу, және ішінің ауырсынуына, тамағының жыбырлауына, және ащы дәм келуіне шағымданып келді. Куәгерлер сабақ кезінде 7-ші сыныптың оқушысы мектептің дәретханасына бұрыш спрейін сепкен дейді. Улы иіс білім ұясының ғимаратына тараған, ал Айгүл Темірбек қызы кешкі уақытта бас айналып, әлсіредім деп хабарласқан екі баласының жағдайын білуге келген екен. Екі балам түскі ауысында оқитын еді, 7-ші сынып, 5-ші сынып. Жауыз аяқ астына мынандай жағдай болды. Со жұмыстың арасында жүріп, осы естіп жа келатыр еді қой алаңдап. Сөйтсе уже балдарды қайтар жіберді. Мына есікті ашпай жатыр мектеп. Мұғалімдерді дүр сілкіндіріп, ата-аналарды алаңдатқан жағдай мына мектепте болған уланған балалардың жағдайын және қазіргі ахуалды білу үшін білім ұясына келген едік, бірақ білім бөлімінің басшылары рұқсат бермейді деп күзетшілер бізді кіргізбеді. Сіз шақырып көрмейсіз ба? Телеарнадан келді ме? Телеарнадан қызбен келді. Бізге айтып қойды. Кім айтты? Телеарнадан келді. Осы ешкім көрмейсіз. Ал бұған байланысты білім басқармасындағылар әзірге ақпарат таратпады. Полиция департаментінің өкілдері қазір бұзақылық бабы бойынша іс қозғалып, тергеу жүріп жатқанын жеткізді. Айта кетейік, Қызылорда қаласында мектептерде келеңсіз оқиға 10 күн ішінде екінші рет қайталанды. 23 қыркүйекте басқа бір білім ұясында 8-ші сынып оқушысы бұрыш балонын шашып, кесірінен 4 бала ауруханаға түскен болатын. Тағы бір ескеретін жайт, елімізде өзін қорғауға арналған бұрыш не газ балондарын құзырлы органдарға тіркеу кемияқ сатып алуға рұқсат берілген және азаматтардың жас шамасына шектеу қойылмаған. Абай Нұржанұлы, Бақыт Ахметов, информбюро, Қызылорда. Енді жылдамдықты 60-тан асырған жүргізушілер 158 мың теңге айыппұл төлейді. Ал егер ереже бір жылда екінші рет бұзылса, бұл сома 235 мың теңге дейін өседі. Осылайша жаңа жылдан бастап көлік жүргізушілеріне салынатын айыппұл көлемі артады. Айта кетейік, бүгінде белгіленген жылдамдықта 20 шақырымға дейін асырған жағдайда 18 мың теңге, ал 20-дан 40 шақырымға дейін 37 мың теңге айыппұл салынады. Жылдамдық одан жоғары болса 74 мың теңге төлейсіз, ал қайталанған жағдайда айыппұл 110 мың теңгеге дейін барады. Алайда жаңа өзгеріспен көлік жүргізушілерінің бірі келсе, бірі келіспейді. Қазір штраф салу тонаватыр ғой енді сөздің ашығы былай. Ақшада штраф каждый светофорға жеткенше екі штрафты камерасы қойып жатыр. Оның бәрі дұрыс емес негізі. Жылдам жүретіндер бар ғой.
штраф он не дико. А это потом у меня, без него мы сюрприз не жадаем за балансто, хм, чили шеркотку. Это штраф такой вид уже отрадит, брагенто. Он блюмен, брагенто. Желтам жрет не только копы машины. Елімізде жол ережесін бұзған жүргізушілер дрон арқылы анықталып жатыр. Ұшқышсыз ұшу аппараты көліктің нөмірін 200 метр қашықтықтан түсіре алады. Полицейлер арнайы құрылғыны таш жолдарға шығарған. Тәртіп сақшылары жол учаскелерін дронмен бақылау өте ыңғайлы деп отыр. Бірақ бұл құрылғы тек қарсы жолаққа шығатын машиналарды ғана түсіре алады екен. Қазір дрондар Қарағанды, Қостанай, Алматы және Шығыс Қазақстан облыстарында бар. Зардаптар ауыр жолапаттарының санын азайту мақсатында бірқатар өңірлерде пилотсыз ұшу аппараттары, яғни дрондарды қолданады. Жыл басынан бері дрондардың көмегімен аталған өңірлерде қарсы бағытқа шыққан 49 жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Елімізде жеңіл көліктерді міндетті техникалық бақылаудан өткізу мерзімі 7 жылдан 5 жылға төмендеуі мүмкін. Одан бөлек темір тұлпарды тексеретін станцияларға бақылау күшейтілгелі отыр. Енді техникалық байқау операторының қызметінің екінің бірі кәсіп көзіне айналдыралмайды. Жаңа заңға сәйкес, бұл саламен айналысқысы келгендерді әуелі уәкілетті органдар жерді тексеріп, талапқа сай болса ғана жұмыс істеуге рұқсат береді. Ал жауапкершілігіне салғырт қарағандары қомақты айыппұл арқалайды. Алайда көлік министрлік өкілдерінің хабарлауынша, қауіпсіздікті арттыруды көздейтін ереже жуырда күшіне ене қоймайды. Қазіргі таңда заң жобасы жан жақты қаралып жатыр. Бұл заң 2025 жылдың 1 қаңтарынан күшіне енеді. Бірақ та операторлардың қосымша 6 ай уақыт болады. Осы заңға сәйкестендіру талаптарына сәйкес болу үшін дайындалуға уақыт береміз. Қазақстандағы пәтер сатып алушылардың жартысынан көбі 35 жасқа дейінгі жастар. Ал баспана іздеумен көбіне әйелдер айналысады екен. Бірақ соңғы шешімді 25 пен 34 жас аралығындағы ер азаматтар қабылдайды. Арнайы зерттеумен сауалнама жүргізген Яндекс ADS сарапшылар осындай қорытынды жасады және бүгінде жер үйге қарағанда пәтерлер сұранысқа ие. Мәселен, сатып алушылардың 43% жаңа баспана іздейді және де пәтердің толық дайын болған қалайды екен. Ал жөндеуі бітпеген үйді азаматтардың тек 26%, оның өзінде құрылыс аяқталуға жақын болған жағдайда ғана қарастырады екен. Сондай ақ үй таңдау кезінде қазақстандықтар әуелі қауіпсіздікке, екіншіден инфрақұрылымға назар аударады дейді. Алматылық 100 кәсіпкерге 5 миллион теңгеден беріледі. Алматының инвестициялар басқармасы қаладағы кәсіпкерлікті дамыту мақсатында байқау жариялады. Конкурсқа бір ауыл, бір өнім бағдарламасының финалистері болған жандар мен шағын және орта бизнес иелері қатысады. Бағын сынап көргісі келгендер 14-18 қазан аралығында кезекте кезет ақпараттық жүйесі арқылы өтініш өткізуі керек. Айта кетейік, грант тек әлеуметтік бағыттағы бизнес жобаларға беріледі. Республика күніне орай аз қамтылған отбасылар 17 мың теңгеге жуық бір реттік төлем алады. Тізімді Астана қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасы жасап жатыр. Мамандардың сөзінше биыл 700-ге тарта жанұяға қаржы үлестіру жоспарланған екен. Ал былтыр дәл осындай 626 отбасы бір жолға ақшалай көмекке қол жеткізген. Қазақстандықтарға табиғи қорықтар мен саябақтарға кіру ережесі өзгереді. Енді ерекше қорғаудағы аймақта тұратын азаматтар да паркке кірген үшін төлем жасауға міндетті. Және сол төлемді растайтын түбіртекті сыртқа шықпайынша өзімен бірге алып жүруі тиіс. Бұл ереже туристерге де қатысты болады. Экология министрлігінің хабарлауынша тәртіптен тек соғыс пен тыл ардагерлері, зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі жандар, сондай-ақ мектеп жасына дейінгі балалар ғана босатылады. Қаулы заңды күшіне қазанның 14 күні енеді. Елімізде 10 күннен бері оқушы қыздарға папиллома вирусына қарсы екпе егіліп жатыр. Жалпы жасөспірімдердің науқанға қатысу белсенділігі қандай? Бұған дейін қыздарына вакцина салуға қарсы болған ата-аналар пікірін өзгертті ме? Бұл сұрақтарды онколог дәрігер Райхан Болатбековаға қойсақ, кеш жарық. Райхан ханым, жалпы екпедесі әлі де үрей бар, қорқыныш бар, маңыздылығын түсіне бермейміз. Бүгінгі таңда папиллома вирусына қарсы вакцина салушылар қатары көбейді ме? Көбіне аналар қандай сұрақпен келеді?
Кеш жарық. Шынымен де, қазіргі таңда адам папиллома вирусына қарсы вакцина салатын ата-ананың саны көбейіп бара жатыр. Біріншіден олар маңыздылығын біліп жатыр бұл вакцинаның, бұл екпенің маңыздылығын және нәтижесін және қауіпсіздігін біліп жатқаннан кейін осындай салушылардың саны көбейіп келе жатыр күннен күнге. Я шынымен де, ата-аналардың көбісі бірдей сұрақпен келеді. Бірінші сұрақ ол бұл екпені нәтижесі қандай, және екінші сұрақ бұл екпені қауіпсіздігі қандай, және де тағы да сұрақ қояды, неге 11, 12, 13 жасар қыздарға салынады, және де тағы маңызды сұрақтың ішіне бұл адам папиллома вирусы вакцинасы бедеулікке немесе әйелдер ауруларына алып келуі мүмкін ба деген сұрақтармен көбінесе келеді. Енді бірінші айтатыным, бұл адам папиллома вирусының екпесі нәтижесі және қауіпсіздігі 17 жыл бойы дәлелденген. Бұл шынымен де үлкен нәтижелі және қауіпсіздігі төмен вакциналардың тізіміне кіреді. Және де енді неге 11, 12, 13 жасар қыздарға салатын сұраққа жауап берсек, шынымен де денсаулық сақтау, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынысы бойынша 11, 12, 13 жасар балаларға осы екпе салынса, бұл екпенің нәтижесі осындай жаста ең үлкен болып саналады. Және де бұл жаста жасөспірім қыздар әлі жыныс қатынасы өмірін бастамағаннан кейін ең үлкен нәтижесі, біз иммуногенность деп атаймыз, осы жаста ең үлкен нәтижесі болып келеді екен. Енді тағы да бір сұрақ ата-аналар қоятын бізге, ол бедеулікке алып келе ма, немесе басқа әйелдер ауруларына алып келе ма деген, сондай қатынасы бар мекен деген сұрақ қояды. Бұл адам папиллома вирусы вакцинасы ең біріншіден 2007 жылы Австралия мемлекеті осы екпені өзінің иммунизация жоспарына кіргізген. Содан кейін Америка Құрама Штаттары және де басқа дамыған елдер өзінің екпе календарына кіргізген. Айта кететінім, бұл екпе 17 жыл бойы бұның қауіпсіздігі дәлелденген. Сондықтан бұл адам папиллома вирусы вакцинасы бедеулікке алып келмейді деп нақты айта аламыз. Осы вакцинаны алудың маңыздылығына тоқталсаңыз. Жатыр мойны қатерлігі ісігі бұл толығымен алдын алуға болатын ауру болып келеді. Бұл ауруды толығыменен адам папиллома вирусына қарсы вакцинамен алуға болады. Сондықтан әр жасөспірім қыз уақытымен бұл адам папиллома вирусына қарсы вакцинаны алса, және де жас әйелдер 30 және 70 жас арасындағы әйелдер скрининг өтіп жатса поликлиникада, бұл ауру толығымен алдын алуға болатын ауру болып саналады. Жатыр мойны қатерлісіктердің ішінде жалғыз ғана бір ауру алдын алуға болатын ауру болып келеді. Адам папиллома вирусы вакцинасы мемлекет 11, 12, 13 жасар қыздарға тегін мектепте ата-аналарының рұқсатымен салуға жоспарланып тұр. Және де кейбір мектептер, кейбір региондар, кейбір областар бастап кетті бұл вакцинацияны. Әр әйел 30-70 жас арасында әр 4 жыл сайын өзінің поликлиникасында тіркелген жерінде тегін жатыр мойны қатерлігісін алу бағдарламасына қатысалады. Бұл бағдарлама цитологический скрининг деп атаймыз. Бұл бағдарлама аясында әр әйелден жатыр мойнан жағын алып, пап-тест деп атаймыз бұл жағынды, және де осы пап-тестті алып тексереді. Әр әйел тегін осындай бағдарламаға қатысалады. Жақсы, пікіріңізге рахмет. Ақтаудағы ерекше аялдама қазақстандықтардың назарын аударды. Себебі жолаушыларға арналған орындықтың биік болғаны сонша орта бойлы адам отыра алмайды. Немесе қоғамдық көлікті тек тұрып күтесіз. Жұрттың назарын аудартқан бейне жазба әлеуметтік желіге таралды. Қала тұрғыны аялдаманың орындығына секіріп әреңінеді. Себебі отыратын орынның биіктігі 1 метрге жоқтайды. Бірақ әкімдіктегілер бұл құрылыс аяқталмаған жоба деп отыр. Жоспар бойынша заманауи әрі қауіпсіз аялдаманы мердігер компания келесі аптада бітіруі тиіс екен. Құрылыстың жобаға сай жүргізілгенін міндетті түрде тексеріп аламыз дейді шенеуніктер. 29 шағын ауданда аялдаманың
жобасы дейті өзгеруіне байланысты. Қазір қазба жұмыстары мен жерде жүргізіліп жатыр. Сол қазба жұмыстары біткеннен кейін, мына кәдімгі жоба бойынша қайтадан өшірмей өз қалпына енетін болады. Жоба бойынша бұрылысты алып тастап, қайтадан заманауи талапқа сай аялдама орнатылатын болады. Пайдалануға берілген жоқ. Ақштағы Хелен дауылының салдарынан опат болғандар саны 200 адамнан асты. Қаза тапқандардың басым бөлігі апат кесірінен айтарлықтай залал келген солтүстік Каролин тұрғындары екен. Шетелдік басылымдардағы деректерге сүйенсек, бүгінде жүздеген адам үстісі жоғалып әлі табылмаған. 750 мыңнан астам үй жарықсыз қалып, көп жерді су шайып кеткен. Апат кесірінен елді мекенге апаратын негізгі жолдар да жабылып қалды. Сол себепті жапа шеккен аймаққа көмек жеткізу қиынға соғып жатқан көрінеді. Бүгінде елде іздеу құтқару жұмыстары жалғасуда. Айта кетсек, 42-тің 27-сі болған дауылдың зардабы Америкадағы бірнеше штатқа тиді. Жергілікті ғалымдардың болжауынша тілсіз жау қайта оралып, қайта соғу мүмкін. Атлант мұхитында басталған дауыл қарашаға дейін жалғасады деген болжам бар. Нидерландыда ер адам қоғамдық орында әйелге қырындап, тиіскені үшін 100 евро, яғни 53 мың теңге айыппұл арқалады. Жергілікті сот азаматтың әрекетін қорлау және зорлық көрсетуі деп таныған. Айта кетейік, ел үкіметі биыл жазда жыныстық зорлық зомбылықпен күресу туралы жаңа заң қабылдаған болатын. Заң күшіне енгелі құзырлы орган өкілдері дәл осындай 14 жайтты тіркеген екен. Тікелей эфирде информбюро Ақмола облысында 99 рет қан тапсырып, адам өліміне араша түскен донор тұрады. Бауыржан Ибраев жыл сайын қан орталығына келуді дәстүрге айналдырған. 60 алқымдаған азамат Көкшетаудағы жоғары техникалық колледжде бөлім меңгерушісі болып қызмет атқарады екен. Ол бұл үшін азаматтық борышым деп санайды. Талайға өмір сыйлаған донормен әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы кездесіп келді. Бауыржан Ибраев алғаш рет 45 жасында қан тапсырыпты. Сол уақыттан бері адамдарға пайдасын тигізіп жүр. Биылда сауапты істен қалыс қалмауды жоспарлаған. Осы қазанның айында, аяғында донорлық күн деп колледжде акция өткізейін деп атым. Сондай жоспарым бар. Сол акцияның арқасында 100-ші рет қан берейін деп сондай ойым бар. Менің қаным біреуге көмек жасайды деп. Денсаулық жағынан кісі ауырса, сол менің осы берген қаным көмек жасайды деп, сол оймен барам. Тұрақта донорға айналған азаматтың ғана еңселек кездесетін 4-ші топқа жатады. Ол жастарды үнемі жақсылық жасауға шақырамын дейді. Ал ақалаттылардың айтуынша, донор болудың зиянынан пайдасы көп. Тұрақты қан тапсыру адам денсаулығына өте пайдалы. Ең бірінші адамның қан құрамы жаңарат. Қан құрамы жаңарған дегеніміз, қан донор келіп қан тапсырған кезде, қан жасаушаларын өндіретін ағзалардың жұмысы жаңарат, жылдамдалат. Сол кезде адамның қаны жаңарат. Адамның қаны жаңарған кезде адамның ішкі ағзаларының жұмысы жақсарады. Ер азаматтар 2 айда бір рет, ал әйелдер 3 айда бір рет қан тапсырып донор бола алады. Қан тобының бәрі бірдей маңызды. Жекелеген арнайы сұраныс жоқ дейді дәрігерлер. Ақмола облысында соңғы жарты жылда 3000-ға жуық адам донор болған. Сондықтан қан тапшылығы жоқ дейді өңірдегі мамандар. Айгүл Мырзағалиқызы, информбюро, Ақмола облысы. Батыс Қазақстан облысында «Таза Қазақстан» республикалық экологиялық акциясы жалғасып жатыр. Бұл жолғы тазалық жұмысы Орал қаласындағы орталық базар маңында өтті. Шараға әсіресе оқу орындарында білім алатын жастар белсенді қатысты. Аталмыш акция қоршаған ортаның тазалығын сақтап, аумақтарды абаттандыру көздейді. Қолдарына күрек ұстап шыққандар қатарында белсенді қала тұрғындары, жастар мен еріктілер бар. Олар базар айналасында қоқысты жинап, аумақты ретке келтіріп, қала тазалығын сақтауға атсалысты. Және экологиялық мәдениеттің маңыздылығын көпшілікке түсіндіріп, Оралдың жасыл қала статусын сақтауға бірлесе үлес қосуға шақырды. Бүгінгі акцияға студент жастар белсенді қатысуда. Соның ішінде университет пен жаңа колледж студенттері қатыстырылуда. Одан бұрынғы акцияларға жұмыс жасайтын жастар, жаңағы түрлі мемлекеттік мекеме қызметкерлері қатысқан болатын. Акция аясында өңірде 76 мыңнан астам аула тазартылып, көпқабатты және жер үйлердің аумағы жиналған. Сондай-ақ саябақ пен тынымбақтар абаттандырылып, 48 мыңнан астам көшет отырғызылыпты.
6000-нан астам жаяу жүргүнчү жолунун тас төсөнүшү жөнделген. Биздин Орал Казакстан боюнча самый экологический кала ретинде эсептелет. Сол эсебинен өзүбүздүн каламызды ар качан осындай таза, жасыл күйүндө сактап калуубуз керек. Жана да баршаңызды осындай да сенбиликтерге көбүрөөк чакырууларыңызды сурайман. Экологиялык шара барысында 60000-га жуук тонна кокус чыгарылган экен. Сонымен катар заңсыз кокус орундарынын көбү жоюлган. Ұйымдастырушылар таза Қазақстан қоршаған ортаның тазалығын сақтауға ықпал ететінін және қоғамда экологиялық мәдениетті қалыптастыруға зор көмек беретінін айтады. Жалпы акцияға аймақта 148 мыңнан астам тұрғын мен 4 мыңнан астам ұйым және кәсіпорын қызметкері қатысқан. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Батыс Қазақстан облысы. 31-ші арнада жаңа сериал шым-шытырыққа толы туындыда күштік құрылымдардың жанкешті қызметі баяндалады. Арнайы операция барысында өрбіген оқиғаларда сериалға арқау болған елдің танымал актерлары сомдайтын сериалды ертеңнен бастап арнамыздан көре аласыздар. 12.00 деп аталатын отандық сериал нағыз драмаға толы туынды болмақ. Сюжет желісі бойынша ланкестер қаладағы сауда ойын сауық орталығының біріне басып кіріп, адамдарды кепілге алған. Радикалдар құқық қорғау қызметіне сирияға дейін ұшақты дайындауға 12 сағат уақыт береді. Мой персонаж непосредственно принимал участие. Менің кейіпкерім сириядан қазақстандықтарды шығаруға арналған Жусан арнайы операциясына қатысқан. Осындай сериалдар бізге керек. Біз елдің қауіпсіздігі мен тұрақтылығы жолында өз өмірін құрбан етуге дайын арнайы қызмет мамандарының қиын жұмысын көрсетуіміз қажет. Сюжет ұлттық қауіпсіздік қызметінің арнайы операциясы негізінде өрбейді. Тіпті террористердің талабы бойынша сауда орнына қала әкімі мен телеарна тілшілері кіреді. Туындының авторлары түсірілім жұмыстары шөл далада және ірі қалаларда жүргізілгенін жеткізді. Негізгі сахна Елордадағы Сарыарқа сауда ойын сауық орталығында түсірілген. Съемочной команде мы предоставили. Сүрлім тобына біз сауда ойын сауық орталығын түгел бердік. Оның ішіне сауда залдары, дүкендер мен бутиктер кіреді. Ал қазір біз жаңа балалар ойын алаңын аштық. Ал қазан айында мейрамхана мен тағы да басқа дүкендер ашу жоспарда бар. 31-ші арнаның көрермендері жаңа туындының алғашқы сериясын ертең таңғы 11.00-де көре алады. 12.00 атты сериалдың 12 бөлімі сенбі және жексенбі күндері көрсетіледі. Руслан Жасланұлы, Влад Шишко, Информбюро. Жұмаңға келіп түскен ақпарат легі осындай. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.